Бұл жоғалған нәрсе туралы Исаның ең соңғы әңгімесі. Кіші ұлы әкесінен мұрасын сұрап алып, алыс бір елге кетіп, соның бәрін шашып, ысырап қылады. Әйтсе де әкесі, рақметі жоқ кіші ұлын күтіп, қайтып келгенде, оған қарай жүгіріп барып, оны құшақтайды. Сондай-ақ кіші ұлын ешкім мазаламау үшін, әкесі оған ең жақсы киімін кигізіп, қолына жүзігін тағып, аяғына жақсы аяқ киім де кигізеді. Кіші ұлы әке, мен Құдай алдында, сіздің алдыңызда да күнә жасап, енді ұлыңызбын деп аталуға лайықты емеспін десе де, әкесі қызметшілеріне, бордақланған өгішені сойып, той жасайық дейді. Сол кезде өгішені сойып той жасау деген ауылдың барлық адамдарын шақырып той жасады деген мағына еді. Жоғалған ұлын тапқандықтан бәрі бірге қуану әрине табиғи нәрсе емес пе? Алайда қуанып жатқан адамдар арасында мүлдем қуанбаған бір адам болыпты. Сол әкенің тұңғыш ұлы еді. Тұңғыш ұлы үйіне қайтып келе жатқан жолда өз үйінен шығып жатқан музыка мен адамдардың көңілді шулаған дауыстарын естіді. Мүмкін ол інісі қайтып келгенін бірден түсінген шығар. Ол әкесінің өз інісін күтіп жүргенін де, оны кешіретінін де білген шығар. Тұңғыш ұлы үйге кіріп, сол көріністі көргісі келмей, бір қызметшіні шақырып алып, мұнда не болып жатыр деп сұрады. Қызметші оған, інісі аман есен қайтып келгенін, және оның әкесі өгішшені сойғызған хабарды жеткізді. Тұңғыш ұлы соны естігенде, қатты ашуланып, тойға мүлдем қатысудан бас тартты. Сонда әкесі өзі далаға шығып, үлкен ұлын жұбатты. Үлкен ұлы әкесіне, «Міне мен сізге қанша жыл бойы қызмет етіп келе жатырмын, тым болмаса лақта берген емессіз, алайда мал мүлкіңізді шашып төккен, мына балаңыз үшін өгішшеңізді сойып, той жасап жатырсыз» деді. Ол өз інісіне бола қатты ашуланды. Әрине, өзі де әкесінен мұрасын алса да, өзімен мұрасын алып, шашып, ысырап қылған інісі үшін, өгішшені сойғызып той жасағандықтан ол інісін жек көрді. Сонда соны көрген әкесінің жүрегі қандай күйде болды екен? Мүмкін кіші ұлы үйден кеткен кез, көршілері өзін мазақ еткен кезден де көрі, өз жүрегін түсінбеген тұңғыш ұлының сөзі әкесінің жүрегіне ауыр тиген шығар. Әкесі тұңғыш ұлына, «Ұлым менің, сен әрдайым менімен біргесің, мендегі бардың бәрі сенікі ғой» деген соң тұңғыш ұлына оның інісі табылғанына неге қуанатынын түсіндіреді. Балалар, қой немесе тиын жоғалған кездегіден гөрі адамды жоғалту басқаша. Адам жоғалғанда біреу жаны қиналып, жүрегі ауыратын болады. Бүгінгі әңгімеде кімнің жүрегі қатты ауырған екен? Әрине, әкесінің жүрегі. Сонда салықшылар мен күнәқарлар күнә жасағанда кімнің жүрегі ауыратын болады? Құдайдікі екен. Сөйтіп жаны қиналған Құдай енді Исаға бет бұрған салықшылар мен күнәқарларды кешіріп, бірге қуанайық деп жатыр. Алдымен парышылдар Исамен бірге болғысы келгендей, үлкен ұлда әкесінің сүйіспеншілігін тек өзіне ғана берілгенін қалаған екен. Алайда Құдай сол ағаға, парышылдар мен дін мұғалімдеріне және бізге де өзінің жүрек қалауын білдіріп, күнәқар адамдарды да қабыл алып,
бірге қуанайық дейді.